Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін сіздермен өте дәмді ыстық тағам, жасалуы оңай голубцы дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Егер де видео ұнаған болса, комментарий, лайк басып, қолдап қоюларыңызды сұраймын. Алда шығатын жаңа рецептерді жіберу алмас үшін каналға жазылып қойыңыздар. Ең алдымен салмасын дайындап аламыз. Бізде пияз, тартылған ет, сарымсақ және сәбіз барлығын майдалап көбіктеп турап алып, ыдысымызға саламыз. Дәміне қарай тұз бұрышын қосамыз. Қалауларыңызға қарай кез келген салма түрін пайдалансаңыздар болады. Егер ұнататын болсаңыз, полугорки перец қоссаңыз да дәмі ерекше болып шығады. Барлығын араластырып алғаннан кейін үстіне 120 грамм күрішімізді қосамыз. Күрішімізді көп қоспаймыз, бізде салмамыз ол кезде тығыз, сондай құрғақ болып қалады. Алдын ала жуып тазаланған болгар бұрышын алып, салмамызды ішіне салып шығамыз. Қалауларыңызға қарай, егер де көп порцияда дайындағыңыз келсе, дәл осы рецепті 2-ге немесе 3-ке көбейтсеңіздер болады. Барлық салмамызды бұрыштарымызға осылай салып дайындап аламыз. Алдын ала жасап, мұздатқышқа қатырып қойсаңыз да, 3 айға дейін пайдалана берсеңіздер болады. Қазанымызды қыздырып, аз ғана май құямыз. Үстіне пиязымызды салып қуырамыз. Дәміне қарай қызанақ қоссаңыздар болады. Сәбізімізді қосып, 3-4 минут қуырамыз. Және де картобымызды саламыз. Жақсылап араластырамыз. Мен укроп пайдаландым. Укропты салмасына қоссаңыздар да болады. Жақсылап бір араластырып алып, дәміне қарай тұз бұрышын қосасыздар. Және де біраз қасық томат қоссаңыздар болады. Мен біраз қасық паприка қостым. Жақсылап араластырып, 5 минуттай қуырып, үстіне бұрыштарымызды бір келкі етіп қойып шығамыз. Бұрыштарымыздан сәл ғана асырып қана суымызды құямыз. Егер өте көп мөлшерде су құятын болсаңыздар, сорпаларыңыз су татып кетеді. Тәтті дәмі болмайды. Бір қатты бұрқылдатып қайнатып аласыздар. Және де баяу отта 35-40 минут пісіресіздер. Ас болсын.